Семинар-тренинг қалалық туризм және сыртқы байланыстар басқармасына қарасты визит Шымкент туристік ақпараттық орталығының ұйымдастыруымен іске асуда. Оқытуға 80-ге жуық гид, экскурсовод және қонақүй қызметкерлері қатысады деп күтілуде. Шараның басты мақсаты туризм саласындағы мамандардың қызмет көрсету сапасын жақсарту және білімін жетілдіру болып саналады. Дәстүрлі оқыту шарасына биыл бірқатар өзгеріс енгізіліп отыр. Біріншіден, семинар бұл жолы 5 күнге созылады. Сондай-ақ туристік нысандарда практикалық сабақтар да қонағы бизнес өкілдерімен кездесу жасадық. Ол кісілердің өздерінің тараптардан жаңағы ұсыныс алдық. Қай бағытта үйренгілеріңіз келеді, қай тақырыпты меңгерілеріңіз келеді, қай тұстан біліктіліктеріңіз арттырғыларыңыз келеді деген сияқты ұсыныстарын жақсылап қабылдап алып, сол бағытта, сол арнайы тақырыпты, арнайы сол ол кісілердің қалаған мамандарын тартып, осындай үлкен семинар-тренинг ұйымдастырып жатырмыз. Семинардың алғашқы күні мамандар балалар туризмі мәселесін қозғады. Сөздерінше оқушылар тарихи мекенге ұстаздармен бірге барады. Бірақ барлық мұғалім тарихты білмейді. Сондықтан гидтер балалар туризмін ұйымдастыруды қолға алу керек дейді спикерлер. Семинар-тренингке шетелді коуч мамандар мен отандық білікті практиктер арнайы шақыртылған. Олардың қатарында Өзбекстаннан келген Наргиз Саломова да бар. Семинарда қаламызға келетін туристермен жұмыс істейтін гид экскурсоводтардың біліктілігін арттыруға басымдық беріледі. Экскурсия жетекшілеріне қаладағы жаңа әдіс, өзге ел практикасы мен гидтердің негізгі қасиеті туралы айтатын боламыз. Шымкент қаласы туристік аймаққа өте бай, мен мұнда алғаш рет келіп отырмын. Экскурсия жүргізушілері сол туристік нысанның айнасы болып саналады. Туристерді қызықтырып қайта оралуына себепші болатын маман. Оларды оқыту туризм саласына қосылған үлкен инвестиция. Айта кетсек, Шымкентте 80-ге жуық гид экскурсовод бар. Олардың біліктілігін арттыру мақсатында визит Шымкент туристік ақпараттық орталығы семинар-тренинг өткізуді жыл сайын ұйымдастыруды қолға алған. Мамандардың сөзінше, шаһарға жыл басынан бері 100 мыңға жуық турист келген. Ал аталған шара аясында бұл көрсеткіш алдағы уақытта артады дейді сала жауаптылары. Азиза Мадияр, Айбек Бекпау, Нарньюс.